Тұңғыш президент күніне арнаған игі шаралар легі жалғасуда. Көк байрағымыз бейікті желбіретіп, әнұранымыз асқақтап, елтаңбамыз елдігімізді танытқан мереке Бәдібек ауданында өтті. Ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің күнімен тұспа-тұс тойланған салтанатты бас қосу елбасы туралы бейнероликті көрсетуден басталды. Онда аудан әкімі Бақытбек Танагөзов аймақ тұрғындарын айтулы күнмен құттықтап, еңбегі еленген бірқатар азаматтарды марапаттады. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев табан тіреген тұғырдың ең негізгісі саяси тұрақтылық. Тұрақтылықтың тұғыры – татулық. Елбасы бүгінде әлемге қазақ ұлтының ұлылығын танытты. Осы Қазақстан Республикасының президенті болған кездерінде осы біздің Қазақстан елінің гаранты болды. Кез келген мінберде Қазақстанның мүддесін қорғады. Бүкіл әлемдік деңгейде Қазақстанды мойындады. Біз мына спорт саласында үлкен дамыған мемлекеттердің қатарына қосылдық. Біздің мына ұлттық ассамблеямыз бүкіл әлем мойындады. Түркістан облысы бойынша биылғы жылдың қорытындысымен Бәйдібек ауданы ауыл шаруашылығы саласы бойынша бірінші орынға ие болды. Облыс әкімінің бірінші дәрежелі дипломына аудандық ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы Күмісбек Ахметов ие болды. Сондай-ақ бұл күні бірқатар шаруа қожалықтардың иесі, ветеринарлар мен осы саланы насихаттап жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері құрмет төрінен көрінді. Марапаттау рәсімінен кейін тұрғындар аудандық мәдениет үйі өнерпаздарының концерттік бағдарламасын тамашалады. Бәдібек ауданынан Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзалұлы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.